Ақпараттарымызды жалғастырамыз. Устаз бейнесі мәңгі жүрегімізде. Бүгін Нұртас Ондасынов атындағы мұражайда ғұмырдан өткен ұлағатты устаз Рая Орынбайқызы Дастанованы еске алу кеші болып өтті. Толығырақ келесі бейнематериалда. Қазан айының алғашқы жексенбісі ұстаздардың күніне орайласа өткен бұл шара бірнеше жыл Ғани Мұратбаев атындағы мектепте басқарған. Өмірі кейінгі ұрпақтарына өнеге болатын ұлағат ұстаз Рая Орынбайқызы Дастанованы еске алуға арналды. Еске алу шарасына Рая Орынбайқызымен кезінде бірге қызметтес болған әріптестері, ұстаздар қауымы, мектеп оқушылары мен жақын туыстары қатысты. Ұстаздар күні жақындап келе жатқасын, мен осы кешті ұстаздардың ұстазы деп, ұстаз ұлы тұлға деп Рая Дастанова арнадым. Жаңалде көрдіңіздер бәріңіз, іш шара өтті біздің мұражайда. Мұғалімдер келді Рая апаймен бірге жұмыс істеген. Рая апайдың замандастары келді, бәрі тілектер айтылды. Ұстазды қылған жалқбас үйретуге балаға деп ұлы Абай айтқандай, ұстаздық атқа азапты еңбек шынайы шеберлік арқылы қол жеткізген Рая Орынбайқызы 1948 жылы Түркістан қаласында дүниеге келген. Ахмет Байтұрсынов атындағы мектепті үздік аяқтағаннан соң Шымкент педагогикалық институтына оқуға түседі. Еңбек жолын Балтакөл мектеп-интернатынан бастаған ұстаз өзінің іскерлігі мен еңбекқорлығы арқасында Әл-Фараби атындағы мектептің оқушысының меңгерушісі, мұнан кейін Ғани Мұратбаев атындағы мектептің директоры болып қызмет атқарады. Шәкірт тәрбиелеудегі еңбегі үшін Қазақстан Республикасының білім беру ісінің үздік белгісімен марапатталады. Екі рет қалалық мәслихат депутаты болып сайланып, халық қалаулысы ретінде көптеген мәселелердің оң шешімін табуға үлес қосады. Иә, шебердің ұйымдастырушысы, білікті басшы, өзгеге шашар шуағын ұрпақ бейнесінен көруге асығады. Ұлағатты жан туралы айтар естеліктерден мол. Бүгінгі еске алу кешіне жиналғандар Рая Орынбайқызының асыл бейнесі жайлы тебірене де толғана әңгіме қозғаса, мектеп оқушылары ұстаздарға арналған өлеңдерін оқып әндерін айтты. Олжас Тілесұлы, Әбубәкір Анарбайұлы, Туран, Түркістан.